Жарыстар толық тоқтатылды. Түркияда табиғи апатқа байланысты жоспардағы спорттық шаралар әзірге өткізілмейді. Бұл жөнінде елдегі жастар және спорт министрі Мехмет Мухарем Касабуглу мәлімдеді. Байрақты бәсекелер қайта жанданатын уақытта қосымша хабарлаймыз деді ведомство басшысы. Ал футболдан Түркия чемпионатының матчтары қашан жалғасатыны белгілі. 7-ші және 12-ші ақпан аралығында өтуі тиіс ойындар 17-ші және 20-ші ақпанға ауыстырылды деп хабарлады жергілікті футбол федерациясы. Ал халықаралық футбол федерациясының президенті Джанни Инфантино қайғылы жағдайға байланысты көңіл айтып, өз тарапынан және халықаралық ұйым тарапынан қолдан келгенше барынша қолдау танытатынын жеткізді. Айта кетейік, Түркия мен Сирияда қатты жер сілкінісі болып 6000-ға жуық адам қаза тапты. Ондаған мың адам жарақат алды. Олардың арасында спортшылар да бар.